Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің және аудандық мәслихатының келісімімен Жамбыл облысы әкімінің өкімімен Талас ауданының әкімі болып Жүнісбеков Нұрбол Әбдімәжитұлы тағайындалды. Облыс әкімі Нұржан Нұржігітов аудан активіне жаңа әкімді таныстырып, жұмысына сәттілік тілеп, бірқатар тапсырмалар жүктеді. Жүнісбеков Нұрбол Әбдімәжитұлы 1981 жылы туған, білімі жоғары. 2003 жылы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетін мұнай және газ кеніштерін игеру және пайдалану. 2007 жылы Қожа Ахмет Ясауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетін қаржы. 2011 жылы Жамбыл гуманитарлық техникалық университетін дене шынықтыру және спорт мамандықтары бойынша бітірген. Еңбек жолын 2003 жылы облыстық мамандандырылған олимпиада жеткіншектерін дайындайтын балалар жасөспірімдер спорт мектебінің жаттықтырушысы болып бастаған. 2017 жылы қыркүйектен бастап Жамбыл облысы әкімдігінің дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы лауазымында еңбек етіп келеді. Аймақ басшысы ауданның әлеуетін тиімді пайдаланып, әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерді арттыру, инвестиция тарту, жаңа жобаларды жүзеге асыру, жұмыс орындарын құру, кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы және басқа да салаларды тиісінше дамытудың маңыздылығын атап өтті. Мен сіздерден сұранатын көптеген жұмыстың басы ашылған, көптеген жұмыстар берді, басталып кеткен. Сол жұмыстарды енді кім Нұрбол Әбдімәжітұлымен бірге сіздер жұмыс істеу керексіздер. Былай айтқанда, аудан әкімі бір жағынан, бірақ сол өзіміздің елге, өзіміздің тұрғындарға жанашыр азамат ретінде жұмыс істеу керексіздер. Сонымен қатар халықтың табысын арттыру, тұрмысын жақсарту, кері байланысын нығайту, өзекті мәселелерді барынша жедел шешуге ден қою, қоғамдық саяси ахуалдың тұрақтылығын қамтамасыз ету жолында жүйелі жұмыстар жүргізу керектігін айтып, ол бойынша ауданның жаңа әкіміне нақты тапсырмалар берді. Өз кезегінде Нұрбол Жүнісбеков артылған сенімді ақтауға бар күш-жігерін жұмсайтынын жеткізді. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, жеті жеті ньюс.